Жамбылда жиналған пияздың 60% экспортқа шығарылмай толық шіріп кетуі мүмкін. Өйткені өңірдегі көгін сақтайтын 100-ден аса қойманың тең жарысы талапқа сай келмейді. Қазір өңірдегі тоңазытқышы жоқ, әрі тозығы жеткен қоймаларда былтырдан қалған 116 мың тонна пияз сақтаулы. Оны жергілікті шаруалар келісін 15 теңгеге де өткізе алмай отыр. Сондықтан тұрып қалған тауарларын қоқысқа шығарып кейбірі тұрғындарға тегін таратуда. Шірген пиязды тонналап далаға төккендер де бар. Экологтар тұмса табиғатты ластағандарды жауапқа тарту керек деп дабылғауда. Өйткені шірген көгіністен ауру тарауы мүмкін екен. Қазір жергілікті полиция белгіленбеген жерді қоқыс алаңын айналдырғандарды іздеп жатыр. Айта кетейік, былтыр елімізде 1 миллион тоннадан астам пияз жиналды. Бұл жылдағыдан 3 есеге көп, оның 780 мың тоннасын жамбылдық диқандар өсірді. Бірақ өнімге сырт елдерден сұраныс жоқ. Мәселен, былтыр 325 мың тонна пияз сыртқа саудаланса, биылғы көрсеткіш одан да төмен. Соңғы 3 айда небәрі 161 мың тонна пияз экспортталыпты. Сәуір айдың соңында уже біздің елге ол жақтың жаңадан шыққан өнімдері, пияз өнімдері экспортталып қалады. Пәкістанға пиязымыз шықпайда қалуы мүмкін ғой? Шықпайда қалуы мүмкін. Мұздатқыштары жоқ қоймаларда бұл қауіп әрине жоғары. 60%-ға жуығында мұздатқышы жоқ.